өзіне өзіне қол жұмсау ислам дінінде харам. Расулла саллаллаху алейхи ана өзіне темірменен ішіне тығып өлтірсе, ертең ақыреттің сонымен бірге лақтырылады отқа деген жері бар. Ана биіктен өзіне лақтырып өлген болса, онда тағы сонда биіктен лақтырылып тозаққа лақтырылады деген хадистер бар. Осы мағынада хадистер бар. Сондықтан ол харам. Алланың берген денсаулығына дұрыс қарау ол аманат. Оған қиянат жасау харам. Сосын өзін-өзін өлтіргендерге, арнайы өзін-өзін өлтірген адамдарға жаназа бұйырмайды. Ауру себепті болған болса, егер де айтайық, мысалға, есінен адасқан адам өзін не істегенін білмей қалған, ауру себепті деген болған болса, онда ол басқа мәселе. Ондайларға жаназа бұйырады. Ал біле тұрып, өзін-өзі өлтірген үшін ол Аллаға қарсы келгендіктен, ол Алланың тікелей аятына қарсы келгендіктен оған жаназа бұйырмайды. Құран кәрімде «Уәлә тулқу би айдикум илә тәхлікәти» деген аят та бар. Сосын «Уәлә тақтулу әнфусакум» деген аят бар. «Уәлә тақтулу әнфусакум» өздеріңді өздерің өлтірмеңдер.